Наурыздын төртүнөн таңга таңгы намаздан кийин же бирден кабар жайлайбыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Делдалдардын табыс көзү артады деген акпарат келди. Сосын казак элиндеги кыяметтик сынактар белгиси 7 ай сайын кайталанат. Деген кантар окуясы шилдеде кайталанып келет. Сондан абай болу керек болгон энди. Сондай-сондай болуп аткан ири окуялар адам өлүмүнөн байланыш, табигат апаты менен сондай. Бул эң тек гана бир эмес, бул ар айда кайталанып турат да, 7 ай сайын. Ар айдын өзүнүн эрекчелиги бар. Ошону эскерүү керек. Сосын Юпитердин жерге асери күчөйөт. Тагы өзгерістер бола бастайды экен. Сосын заңнама саласында да өзгерістер болады экен. Заң шығару саласында деп түсіндім. Сосын жылқы басы көбейеді екен. Енді жылқы шаруашылығы қарқынды дамып қолға алына бастайды. Сосын тағы бір өртпен байланысты сынақтар қайталануы мүмкін екен. Бала өліміне қатысты. Қазірдің өзінде оны атқарып жатқан құрбандықтар арқылы сондай біраз сынақтар алынып тасталған екен. Осындай ақпарат. Енді ол құрбандықтары да қанмен құрбандық берілді ғой. Бір сосын қазіргі бірақ енді әлемнің заңы ешқашан да бұны дәл осы қалпымен қазақ та ол ана дұрыс заң шығарып қарытмайды. Қазір дүниежүзімен байланысты жаңа заң. Ал енді себебі неге бізде қазақта ол заңда заң нені қарау керек? Заң бірінші адамның философияна сөзден құрылған қазақтың сөзін қазақтың байлығы сөзінде тұр ғой. Ана Абай Шәкәрім түсінбейтін ол заң шығарушылар олар мәңгүт бәрібір. Психология деген ол қазіргі психология деген тәптен қаңғы деген баяғы анау сол орыстардан үйренген соған негізделіп қалғанда қазақтың психологиясы бөлек те өзінің қазақтың өзі жанкі міне осылар жүрді. Ал бірақ бұны қалыптастыратын ел билеуші келген жоқ. Себебі әркім өзінде болу керек. Қазір ел билеуші бар келетін ол кім? Иманғали Тасмағамбет. Ол сөз үзуі мүмкін. Осылар үзуі мүмкін. Ал қалған қазір мен елді ана әбіләз нелердің бәрі олар тек қана мынау экономиканы үземіз деп отырғандар. Міне осылардың өзінде мән беріп қарау керек, айтыла беру керек. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бірінші көрген көріністе көп биік үйлерін құлап атқаны көрінді. Бұзылып шетелді батыс жағында. Зілзала деп мен ойлағам, снарад неден түскен зілзаладан деп. Сонда көріністе. Содан кейін көрсеткені қиын көрсетті. Өте биікте су сияқты жана қиын несі. Жана қиынның биіктігі сондай аспанмен тірескенде. Енді ана үстінен қарап тұрсаңыз, жана қиынның ортасында көргенім енді корабльге дейін жана қиын айналдырды. Сондай көріністі. Содан кейінгі көрген көрініс бір индияның несін көрсетеді. Қалай дейін дана көйі ма, жан-жағының бәрінде шырақ жанып тұрған, өзі мінәжат жасап отыр, басында сәлдесі бар, бірақ денесі жалынас, кейгені бұтында несі ақ дамбал, ақ сәлде басында ақ дамбал, бірақ денесі жалынас. Жан-жағында көп шырақ жанып тұр жаңағы, сол әр шырақтың артынан бір-бір жыланынан көтеріліп тұрды соны. Соны жаңағы кісіге қарай жыландар иіліп тұрды сондай көріністе. Содан кейінгі келгенне көрсеткен дүйнеге бір сәби келеді деді, маңдайында мені бар бір ерекше несімен енді қасиетімен. Содан кейін көрсеткен көріністе екі ел Солтүстік Корея мен Оңтүстік Корея анау орталарын бөлінген шекараларының үстінен үлкен көпір салынады ғой деймін. Андай екі елге де қарым қатынас жасап тұратын. Соны көрсетті. Сосын Жапон елінде машина емес енді ұшақтармен айналысып ұшақ шығарайын деп жатыр.
Sonday görünüşte sosun bir aral көрсөтөдү жанагы арал мурун кишентей эт казыр үлкөн жер болуп нетип атты сону калымдар көрүп жанагы сол таң кала сон табигаттын эсине осунда көрүнүстөр мына кәрістердин эки кәрістердин айналып келгенде ол мына биз мен қазақтын түркілерімен байланысы бар ол тәжиктердин туысқан ағайынды мына тәжиктер деп көп бөлінеді қарап отсаң таулы тәжиктер бар олардың тілдерінде өзгешелік бар Sosun tümünge buna yaratıklar, tercihleri var. Onlar solay, analar Afganlara yakın. Bunlar da solay aralarında. Şehre olmağın bende, özlerim bürüm de sonunda yine var. Oselar sol buna tercihler düzülse, ola kuat olsa, tercihlerde buna ruhani bir özgürüz olsa, ola ana karşıları da özgürüz olar. Yine de buna bizde bir özgürüz, da eser verdin. Көбінесе біздің мына қазақ халқы не болса, Жапондарда да сондай болады. Бізде Жапон 99 гендіктің, мына біз Жапондарға өзгертеміз. Сол ана ұшақ шығару тегінің өзі, осы біз қазақтармен байланысты оларда, кейін түсінеді де болды. Біз Жапондарды оған өзгертеміз. Ал енді арабтарды өзгертетін, негізі ол еврейлер емес, арабтарды өзгертетін мына орыстар. Осы мына болып жатқан қан төгіс бәрі осы мына Сирия немен арабтармен байланысты. Араб елінің қалғанымен. Мына орыстар егер де рухани қиқылатын болса, арабтар да ояна бастайды. Осындай Алла тағала бізді сөйтіп байлап қойғанда, парамызып қып. Иә, көрдің бе? Мына қазір енді арабтану менен орыстану екеуі қатар жүріп кетті қазақ енді. Осының өзінде мән бар. Мына арабтардан біз келген сайын, арабтардан масхаб неған сайын, қазақ халқы орыстана бастады. Осы жердің ішінде бұрынғыдан да төменге түсіп кетті, орыстанып кетті. Себебі ме? Оның әсері сонда мынау біздің масхабтан шығып тұр да. Масхабтан шығып тұр. Біз масхабты осылай не қылған сайын орыстана береміз. Ақалы болсын. Ассалому алейкум, армысыздар. Бүгін Наурыз айының 8-і. Кешкі ақшам зікірі Оқшата ордасынан. Алтын апа, өзіңізді зікірде көрген деректеріңізді айта беріңіз. Кеш жарық жамағат бүгінгі көрген көрінісімді айтып өтсем, көктем мезгіл екен деймін, жаңа дала, кең даланы көрсетті. Бір ата келді, атаның түрі көрінбеді, үстіне ақ шапаны бар, бірақ сақалынан төмен қарай көрдім, сөзін естіп тұрдым, сақалы беліне дейін жетеді екен, бірақ өзінің кім екенін айтып кетті. Мен Наурыз ата олам, нұрымды шашып елге жеттім, Алладан тілеулеріңді тілеп деді. Бастарыңнан не өтпеді, таршылықты да, жоқшылықты да, баршылықты да көріп келетсіңдер деді. Ендігі жерде қазандарың ортаймасын деді. Бірақ тасаттық беріңдер деді. Ол ниет қылып тасаттық беріңдер. Ол жаңа өмірлеріңнің бастауы болады, жылдың басының бастауы болады, жамандықты таспен лақтырып, ата-бабаларың солай жасаған деді, соны әдетке айналдырыңдар деді. Одан кейінгі көргенім бір күйме келе жатты, күймені бір жігіт атты жетектеп келе жатты. Үстіне мінбеген күйме жеккен атты жетектеп келе жатты да тоқтады. Сөйтіп тоқтағаннан кейін есік ашылып, қазақша сәукелесі бар әдемі бір қыз түсті. Ойлаймын, мына қыз жібектің күймесі ма деп қоям. Бірақ түсті де ар жағынан қолын созып, үлкен бір кимешек киген апаны қолынан ұстап түсірді. Сәлем беріп қастарына бардым. Біз дейді қазақтың әр ауылына барып сәлем салып, әр ауылды аластап келатырмыз деп айтты. Содан кейін сауысқанды көрдім. Бір үйдің төбесінен сықылдап тұрғанын. Одан бір доғал затқа жабысып тұрған 14 деген цифрді көрдім.
Assalamu alaikum, alimet kavm, kazayla. Bugün akşamın zikrinden, 10-şu Nauruz, keşke akşam zikrinden bulgan akbarat alğa niyet kıldık. Ağamız, hende özünüz barı köyge bilgiyat ayta oturunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün bu konumda keşke akşam namazına gelin kurgun körünüz. Birinci, bir iki koldu görsetti, ilgerde kızlar perde tokuydu neydi koy? Cipten. Sonday keste, keste, sonday keste tokulu otur. Sonday bir koraz, katı jügürüp kel jatır, bir de meden ürükken bak. So, korazda ötküzüp, ne çıksam, ne yakta bir üydün zaboru var eken, zaborun tesip, nukul jabay şoşkalar çıkart, kara şoşka. Сүйт бұлай қарай кетіп алды. Балалары да бар, өздері бар, мол екен. Көп екен енді. Сүйтіп шығып бұлай қарай кетіп отыр. Одан бір жазық бір тауды көрсетті. Сары гүлдері бар, нұқыл сары гүл енді. Жер көк бөлбек, сары гүл, бір әдемі гүлдер шығып отыр. Сондайды көрсетті. Көргеніміз бүгінгі сол ау деймін, сол үштер. Бүгін кешкі зікірде Қожа Ахмет Ясауи атау келіп, ордан аластап, қаралықтан тазартып кетті. Содан кейін қоңырау үйге келді. Басыма шақырам. Басымды ластап атыр дейді адамдар, керуеншілер. Сол әлеуметтік топты шақырам. Басыма келіп зікірмелетіп кетіндер дейді. Сыйым бар беретін деп солай түсті. Сосын көрініс болды. Ақ қар, әдемі табиғат көрсетті. Ағаш, тау. Сосын сол бұл деген елді көрсетті. На дауыл мен жаңбыр мен тазарватқан на құрбандық зікір арқылы ел тазарватыр еді. Халықтың саналары ашылып, ата жолды ізденуде көп халық. Ал енді мен де бір көрген айтайын, ұмытып қалдым көбісін. Бір көп жаңғы аруақтарды көрсетті, бірақ сол аруақта бір үлкен шемберге ұқсаған үлкен жаңғы не тұрды. Қалайтым үңгір десем екен әлде бір ұтыс сияқты түсінбедім, бірақ соның енді сол ашылды қақпасы, соған кірді халық, көп халық кіріп алды, әр жақ түсік түне екен, соны көрдім маған. Ойладым бұл мүмкін сол адам ана аға айтады, осы арқылы адам баласы тазарып өтеді деп, мүмкін соны көрсетіп отыр ма екен деп өзім ойладым. Енді жаңғы сіздің көргеніңіз кесті соғып отқаны бұл бүгін бейсенбі күнде Тұқтайта ордасында таң намазынан зікірінде кішігірім бір екі ақ көрініс көрінді. Соны енді бөлісіп өтейін. Бірінші жаңағы оң жақтан бір қызыл, соны түсіне алмадым, роза гүлге кере ма жоқ басқа гүлдің түрі ма. Енді қызылдау түсті, үлкен енді жапырақ жайып үлкен болып бас көрініп отырды, үлкен болып. Содан кейін зікір оқылған кезде бүкіл және не адам бізге көзге көрінетін көрінбейтін нәрселердің бәрі пытырлап қашып жатырды. Сосын әр зікір оқылып, әр зікірді буын басталып жатқан сайын, сүре әр аятыл көрсін оқылып басталып жатқан сайын түмпітіп андай бір жан жаққа бір андай бір болады ғой, бір қалай айтсам екен, волна болады ғой, бір жүретін сол сияқты болып жан жаққа қуат кетіп жатыр да және не. Сосын жаңағы жаңа қуат көзіне жалғанайын деп отыр екенбіз деп ойладым, ақпарат көзіне дегенім ғой. Өйткені зікірдің өзіне жаңадан жаңарайын деп отыр екен ақпарат көзі. Мынау көкжиек күншығыс жақтарда таң сібірлік келе жатады ғой, сол сияқты бір күн көтеріліп жатқан сияқты, бірақ енді ақпарат көзі сөйтіп жаңадан жаңарып келіп жатқан сияқты да сондай нәрсені көрсетті. Сол кішігірім көрген осы ақпарат осы. Бисмиллахиррахманиррахим. Жаңа таңғы зікірде көрген көрінісім. Тұқтай атайым белгісімен келді. Тағы да табиғат, бір ерекше табиғат, нұр төгіліп тұр. Бірақ содан кейін себелеп жаңбыр жауып тұр. Бірақ үстіне қарасам үстін суын өтеген, соны көрдім. Жақсы, қабыл болсын. Қайырлы таң, бүгін Наурыздың 10-шы жұлдызы таңғы зікір. Кішігір мақпарат. Көкжиекте жаңа күннің көтеріліп келе жатқанын көрініс көрдім. Және ол күн көтерілгенде түскенде кристалл тәрізді оның түсетін бағыты беті ол әртүрлі екен. Енді
33 бекен 9 мен біресе 9 біресе 33 болып солай көрініп тұрды. Сосын маған келді жаңа бағыт, жаңа ақпарат көзі, жаңа деңгей деген сондай бір сөздер келді. Кішігірім ақпарат осындай. Қалмасын. Саламатсыздар ма қызы елі. Бүгінгі Сауат Батыр ордасындағы бесін намаздан кейінгі зікірден көрініс. Зікір кезінде Гомер, Пифагор деп келді. Бұл кісілердің өздері қазақ дәстүріндегі біздің зікірімізге өте мұқтаж болып жатыр екен. Сол зікірді бұл кісілер тыңдап қуанып жатыр да. Бізге ауадай қажет. Қазақтың мына зікірлері деп бұл кісілер де жаңағы зікірге жалғанып жатыр екен. Екінші намазындағы көріністе намаздан кейінгі сол бұрынғы жоңғар шапқыншылығы кезіндегі мына қазақ атқа қонған қазақ аталарымызды көрсетіп жатыр. Батыр аталарымыздың бәрі сол атқа қонып бәрі шауып келе жатыр. Бір қырғын қалмайдан болып жатыр. Бұл жерде құлап та жатқаны бар, бірақ құлап жатса да бәрі алға қарай жерім үшін, халқым үшін жан пида деп бәрі шауып келе жатыр. Соның өзінде де бұл кісілерді жаңағы зікірдің үндері күш беріп, қуат беріп жатыр екен. Сол зікірдің өздеріне, сол кісілердің өздері де келіп жалғанып жатыр. Одан кейін Бейімбет Майлин, Сәке Сейфуллин 37 жылдағы атылып кеткен жаңа аталарымызды көрсетіп жатыр. Ол аталарымызды жаңағы біздің зікірімізге жалғанып, сол зікірден қуат алып өздері нұрланып жатыр екен. Одан кейін мына Сауық Батыр ата ордасының бас жағында мына Алатаудың тауларын көрсетіп тұр. Сол таулардың жанында Абылай хан атамыздың бас киімі тұр. Тақтың үстінде атаның бас киімі тұр. Сол бас киімінен нұр шашып жатыр. Жаңағы нұрлар түсіп жатыр. Таудың басында Айша Бибананың туы тұр, ақ туы желбіреп тұр. Оның басында өзіміздің қазақ үй шаңырағыменен тұр. Сол кезде жаңағындай үнгеліп жатыр. Сауық Батыр ата ордасы бұдан кейін көтеріліп мына ақ киіз түскеннен кейін енді ана қалпақ Абылай хан атаның қалпағы ақ киізден жасалған ғой. Ақ киізден жасалғаннан кейін ақ киізбенен жаңағы нұрмен байланысып тұрғаннан кейін бұл бекерден бекер ордаға түскен жоқ деп. Сондықтан ана бір үлкен нұрменен шағылысып тұрғаннан кейін бір жақсылық келеді. Әлі аталардың басы көтеріліп жатыр ғой, жаңағы құрбандықпен, салт дәстүрмен, зікірменен. Содан кейін жақсылық келеді деп жатыр. Рахмет, сау болыңыз. Рахмет, сау болыңыз. Наурыздың иісі күнгі кешкі ақшам зікірден келген хабар жырлаймын. Бісміллә рахман рахим. Жұлдыз жанып тұрды алыстап, жақындап, дәл ортасында төрт көз секілді пішін пайда болды. Жан жағы жасыл екен. Және ол кереге көздің ішінде тұрды. Осы белгі жарқырап, Абылай хан атаның бас киімін тас айналып кетті. Енді оның пішіні осындай. Жұлдыздың ішінде сырты жап жасыл болып жанып тұрған. Жұлдыздың ішінде жасыл болып жанып тұрған. Аха, жарайды. Сосын екінші көріністе жасырулы құдық екен. Құдықтың аузы сәл биікте орналасқан, бірақ жер мен жер болып бірдей болып тегістеліп тұрды. Оның жан жағын тазартқанда жаңа құдықтың аузы сәл биік екен байқалады екен. Қақпағы өте ауыр екен. Оны көтеріп ашқанда қақпаның ішкі жағында көне архон енесей жазуларына ұқсас белгілер көрінді. Сосын ол құдықтың ішіне сәуле түсіп тұрған секілді бір жарық болып тұрды. Немесе бір шырақтың жарығы болады ғой. Сондай жарық болып тұрды құдықтың іші. Осындай екі көрініс. Бұл қайықты екен енді соны. Бір жазбалар бар ғой сондай. Бүгін маған домбыраны көрсетті. Ол домбыра біресе қобыз болып құбылып тұрды.
Сол домбыранын бетинде көне бир коюулар болду. Эски домбыра экен. Сосын бир батырдын колун эки жака жайып, сухой шалкасынан жатканын көрсөттү. Сосын бүгүн зикирге Султан Махмуд Торайгыров келди. Сосын капаста калган жаны торга түскөн торгайдай бейжай эткен адамды жолун тауып тазартса жүрөктү ашылар эсиги кайыптың деген сөздөр келди. Маган таспака көрүндү, үлкен таспака келе жатыр экен дейм. Энди артында карасам ауыл кешки курум кызгылт не аспанда түстү көрсөттү. Сосын кигиз үй, кигиз үйдүн шаңырагынан түндүк ашып тур экен, нур жауып турду аспандан төмөн. Сосын мынау Америкада мүсүн бар ғой. Иә. Сону менин әйел адам. Иә, қолында бір шоқ бар сияқты бір нәрсе бар ма? Иә, шоқ бар сияқты. Содан қара қуат шығып тұр деп түсті. Бірақ та 5-6 жылдың ішінде қайта өздеріне келеді сол қуаттары деп. Деп өздерін бір сондай бір сынақ болады деп түсті. Сондай ол әбілістің есебімен жасалған нәрсен ғой, құлайды дегенде нелер келіп еді. Сосын бүгін әке мен шешем белгісін беріп қолдап тұрды. Жақсы, рахмет. Бүгін Наурыздың үші кешкі зікір. Ордаға Бауыржан ата келді, қалам мен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Әскери адам болғандықтан Украина мен Ресей арасындағы соғысқа мән берейін деп, аруақ ретінде аққарасын ажаратып беремін. Аруақ Алланың оң қолы. Біз шындықты айтамыз. Екі елдің бір-біріне деген жылдар бойғы жинаған өкпереніші чихан болып жарылды. Қаншама ғасырлар бойы түйнек болып қадалып қалған кеп жатыр бір-біріне деген. Ресей көптігіне сенді, бірақ басқыншылық жасап соғысты өзі бастады. Асығыс шешім қабылдады. Халқымен ақылдаспады. Украина балашаға шал кемпір демей отанын қорғауға атсалысты. Яғни халық болып жұмылды. Халықта күш бар, қуат бар, дұға бар. Мендік сипатта басым болады. Ешкім құл болғысы келмейді, сондықтан бәрі өлімге дайын болып, жұдырықтай жұмылды. Жұдырық күшті, ал Ресейде мұндай бір-біріне деген махаббат болмады. Бұйрық махаббаттан күшті емес. Боздақтар босқа қырылды. Шейіттік шәрбәтін шер талайлары. Аққарасын Алла тағыл өзі аршып алады. Жазасы мен сауабын да беретін ұлық Алланың бір өзі. Дегенмен, бітім оңай болмайды. Қанның төлеуі де ұзақ жылдарға жалғасады. Ресей құлдырайды, зияны қазақтарға да тиеді деп кетті Бауыржан ата.